Яхатерлі індеттің екінші толқынына дайындық күшейді. Мәселен, Ақтау қаласында 200 орынға арналған модульді жұқпалы аурулар ауруханасының құрылысы қарқын алды. Ал Оралда қалалық инфекциялық стационар жабылды. Атыраудағы облыстық перзентханада коронавирусқа шалдыққан соңғы науқас аман есен босанып үйіне жіберілді. Толығырақ Жандос Темірғали айтады. Ақтөбе облысында соңғы тәулікте вирус жұқтыру дерегі тіркелген жоқ. Стационарларда 181 адам емделіп жатыр. Жедерлерден бригадасын шақырту үш есеге төмендеді. Стационарлар мен провизорларда дәрі-дәрмек пен жеке қорған заттарының үш айлық қоры жинақталды. Дегенмен шешілмеген мәселе де жоқ емес. Толық шешілмей тұрған мәселе бұл үш стационар бойынша кислород станциясын орнату мәселесі. 10 миллион 30 миллион теңгеге ұсыныс беріп отырмыз. Және де тұрақтандыру қоры бойынша 15-42-ке дейін дәрмектерді әкеліп қоямыз деген осы мәселе шешілмей тұр. Ақтау қаласындағы бірінші шағын ауданда салынып жатқан модульді жұқпалы аурулар стационары құрылысының жартысына дерлігі бітті. Емдеу мекемесі 200 орынға арналған. Нысан заманауи диагностикалық құрылғылармен жабдықталмақ. Ашылғаннан кейін 300-ден аса медицина қызметкері жұмысқа қабылданады. Өскемендегі балабақшаның бірінде тұзды үңгір бөлмесі ашылды. Оған бюджеттен 2 миллион теңгенің үстінде ақша жұмсалды. Мұнда суық тию, тұмау ауруларына қарсы балғындардың иммунитетін арттыруға болады. Бөлменің қабырғасы мен едені тегіс тұздан жасалған және натрий хлоридінің құрғақ аэрозолін шашып тұратын галогенераторлар орнатылған. Жалғыз ол мына тұма ауруларына емес, мына тер ауруларына да. Одан кейін біздің балабақшаға келген гипербелсенді балалар болады. Соларға өте көмегі зор, себебі олардың ұйқылары жақсарады. 5-ші қыркүйекте соңғы науқасы сауығып шыққан Орал қалалық инфекциялық стационары жабылды. Үш айда мұнда 2500 адам ем алған. Бүгінде бұл нысан көпбейінді аурухана ретінде қайтадан қалыпты жұмыс режиміне көшті. Өңірлердегі тілшілердің көмегімен Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы.